Армысыз қымбатты көрермен, тікелей эфирде сәті түскен сұхбат хабары. Студияда мен Әсел Бақбергенқызы. Бүгінгі қонағымызбен де таныс болыңыздар. Орынбаев Данабек, халықты жұмыспен қамту бөлімінің басшысы. Қош келдіңіз, Данабек Айсултанұлы. Бүгінгі хабарымыз дәл осы біздің өңіріміздегі халықты жұмыспен қамту мәселелеріне арналмақ. Олай болса, алғашқы сауалымыз да дәл осы тақырып турасында болмақ. Жұмыспен қамту мәселелері өңірде шешімін қалай тауып жатыр? Қайырлы күн, ақтөбеліктер. Облыста жастардың жұмыссыздығын алдын алу мақсатында бірқатар жұмыстар жүргізілуде. Осы жастарды, осы облыс халқын жұмыспен қамту бойынша, бізде нәтижелі жұмыспен қамту бойынша бағдарлама қабылданды. Кәсіпкерлікті дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған ұлттық жобасы осы халықты жұмыспен қамтуға арналған ұлттық жоба қабылданды. Бұл бойынша енді өз нәтижесін беруде осы халыққа. Оның ішінде жастарды жұмыспен қамту, аз қамтылған азаматтар жұмыспен қамту бойынша жұмыс жүргізілуде. Жалпы бізде қазір 1-90 бойынша жалпы өңірде 11 мыңға жуық азамат жұмыспен қамтылды. Осы оның ішінде жастардың үлесі 3 мың. Енді біз енді көбіне жастарға көңіл бөлеміз әрқашанда жұмыспен қамту бойынша. Ол үшін бізде жұмыспен қамту жастарға арналған алғашқы жұмыс орны, жастар тәжірибесі деген несі бар ішінде, программасы, бағдарламасы осы бойынша жұмыстар жүргізілді. Енді жастар тәжірибесін айтсақ, енді биылдың өзінде біз 2-3 мыңға жуық жастарды жұмыспен қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Ол енді аз нәтиже емес, біраз облыс халқын жастарын жұмыспен қамтуға уақытша болса да әсер тигізеді. Ол жастар тәжірибесі ол 12 айға дейін. 12 айға дейін созады. Ол мысалы айлығы 30 айлық есептік көрсеткішті көрсетеді. Бұл дегеніміз 3 мың теңгенің көлемінде. Және де алғашқы жұмыс орны деген ол да тоже бізде жастарға арналған. Бұл енді жастар тәжірибесінен айырмашылығы ол біз оқу бітірген жастарды жаңа пенсионный адамдарға орнына тағайындау туралы. Ол мысалы бір жылға, екі жылға қалып мысалы оқуға пенсияға шығатын болса, біз осы жастар тәжірибесі алғашқы жұмыс орны арқылы осылған қарастырып сол орнын басуға әрі қарай тағымдама дейміз ғой, сол әрі қарай жүргіземіз. Және де бізде осы көптеген шаралар жүргізуде. Енді осының нәтижесінде бізде облыста жұмыссыздық деңгейі 4-8% құрады. Енді оның тағы да жастардың ішінде тоже бізде жұмыссыздық деңгейі 2-8% құрап отыр облыс бойынша. Бұл енді жақсы көрсеткіш деп айтуға болады. Осы бағытта бойынша әрі қарай жұмыстар бізде жүргізілуде. Өткен жылмен салыстырғанда жұмыссыздық деңгейі артты ма әлде түсті ме? Біз енді өткен жылда 4-8% құрады. Биылда енді осы деңгейді ұстаймыз деген ойдамыз. Енді біз жұмыссыздық деңгейі өсірмеу мақсатында ғой, бізде де 4-8% болса, біз 4-8%-дан ары қарай өсірмеуіміз керек. 4-7-4-6% осындай пайызға 2025-2026 жылдарға осы пайызға 4-6% түсіру жоспарлануда бізде. Жастар практикасы туралы білгім келіп отыр. Өйткені қазіргі таңда мынау жұмыс іздеуші көптеген жастар дәл осы бағдарламаның кейде талаптарын түсінбей қалып жатады. Бірден бір жерге орналасып осы бағдарлама бойынша кейін тағы да сол жерге орналасқысы келсе, ол талапқа сай келмей қалады. Жалпы түсіндіру жұмыстары осы тұрғыда қалай жүріп жатыр? Енді жастар тәжірибесі біз алдында президенттің жолдауынан кейін осы біз жастарға қолдау мақсатында басында 25 айлық есептік көрсеткішті болып еді. Енді олар айлық мөлшері одан кейін 25 айлық көрсеткішінен 30 айлық есептік көрсеткішке дейін көтерді. Және де 6 ай мерзімі болды. Олан 6 айдан 12 айға дейін созды.
яғни бір жыл бойы жастар практикасынан өтуі болады. Біз енді мекемеге жібереміз жастар практикасын, жастар практикасын жібергеннен кейін, ол әр жағында ол мекемеде тұрақты жұмыс орналасуға мүмкіндік болады. Сол есебінде. Және де біз қазір жастардың мөлшері 35 жасқа дейін, енді өзіңіз білесіздер, енді 35 жасқа дейін, бұрын 29 жасқа дейін болса, 35 жасқа дейін жастардың жас мөлшері. Осыған жастар практикасына қатысуға болады. Және де бір рет қатысқан адам екінші рет қатыса алмайды. Дегеніміз ол біз жаңа деректер, біздің базасы бар, базадан ол алмайды. Емін тексерген кезде екінші рет мысалы өтетін болса, ол алмайды. Және де бізде екінші рет мысалы бір мамандық аламыз, бір мамандық алып, екінші рет тағы мамандық алатын болсақ, онда оған тоже екінші рет уже тағы практикадан өтуге мүмкіндік болады. Тек бір мамандық бойынша, бір ғана мүмкіндік берілді. Ал басқа мамандық бойынша тағы екінші рет мүмкіндік болады. Мысалға мүмкіндік болмай қалады. Мысалы жұмыс беруші мекемеде штаттық орындар бос болмаған жағдайда ол жастар тәжірибесі бағдарламасы бойынша келген азамат жұмыстан кетуге мәжбүр болады. Ондай жағдайда оларды жұмыспен қалай қамтуға болады? Енді бұл жерде енді көбісі жастар мысалы бұл мекемеде жұмыс жасап жатады, жасағаннан кейін бір 2-3 ай, 6 ай жұмыс жасауы мүмкін, бірақ өзінше өздері басқа жұмыста табуы мүмкін. Ол кезде арызын жазып, басқа жұмысқа ауысып кетеді олар. Бірақ енді 12 айдың ішінде бітіріп келген көбісі мысалы бізде жастар практикасының 75% тұрақты жұмысқа орналасып кетіп жатыр бәрі. Енді өтпегендер енді ол биржада барып тіркеліп бос жұмыс орындарына вакансияларға қатысуға болады, мүмкіндігі бар. Және де қоғамдық жұмыс деген бар, онда сондай жұмыстарға қатысуға болады. Статистикаға көз жүгірте кетсек, жыл басынан бері неше адам жұмыспен қамтылды? Жыл басынан бері 11 мыңға жуық жұмыспен қамтылды. Жұмыспен қамтылғанда біз тұрақты жұмыс емес, оның ішінде активный мера дейміз ғой, белсенді шараларға, жастар практикасы, әлеуметтік жұмыс орны, қоғамдық жұмыстар сондай жүйеге қатысып жатыр. Оның ішінде жастардың саны 3 мыңға жуық. Әлеуметтік жұмыс орындары туралы айта кетсеңіз. Әлеуметтік жұмыс орындары біз субсидияланатын әлеуметтік жұмыс орны біз мекемеге жібереміз. Мекеме жібергеннен кейін біз оларды 30-35% мемлекет субсидия жасайды. Яғни олар мысалы мекеме мысалы айлығы мысалы 100 мың болса, біз 30% ажаны біз 30 мың теңгесін біз үкімет төлеп отырады. Сондай көтеме не ғой поддержка қолдау мақсатында. Осы ретте енді әйел адамдардың жұмыспен қамту мәселесі бойынша сұрағым келіп жатыр. Мәселе әлді болса өзекті және шешімін қалай тауып жатыр? Енді әйел адамнан қазіргі қоғамда орны ерекше ғой енді. Біз осы әйел адамдар тыс қалдырмаймыз. Бірақ енді жұмыс жасап жатқандар көбіне қарап отырсаңыз, мемлекеттік қызметкер болсын, басқа сала болсын, көбіне 70-80% әйел адамдар ғой жұмыс. Жұмыс жасап жатқандардың көбісі. Сол есепте біз өзіміздің әйелдерге деген өзіміздің неміз бар. Бағдарламаларымыз осы бойынша жұмыспен қамтуға барынша жұмыс жасап жатырмыз. Ол енді бұл жерде тағы да бізде биылдан бастап, былтырдан бастап бізде күміс жас жобасы деген шықты. Күміс жас жобасы ол пенсия кетер алдындағы жұмыспен қамтимыз пенсияға дейінгі. Ол қазір өзгерді, 50 жастан асқан азаматтардың бәрі осы күміс жас жобасына. Осы күміс жас жобасына біздің өзінің қазірдің өзінде 300-ге жуық әйел адам уже жұмысқа кірді. Бұл күміс жас жобасы ода 3 жылға дейін мемлекет субсидия жасайды. Бұл жаңа әлеуметтік жұмыс орнынан 30% субсидия жасаса, күміс жас жобасын 70% үкімет субсидия жасайды. Ерекшелігі сонда. 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде жас қазақстандықтарға жеңілдікпен шағын несие берудің жаңа жүйесі енгізілген болатын. Бұл жоба қазіргі таңда енді
узекті, және де жүріп жатыр қабылдаулар, е? Осы жоба туралысында біздің көрімендерімізге айта кетсеңіз. Мемлекет басшысының бірінші 42-дегі 22-ші жылдың өзінің жолдауында айтты ғой. Біз жастарды қолдауымыз керек, жастарға жұмыспен қамтуымыз керек, жастар біздің болашағымыз деп. Енді осы бойынша биылғы жылдан бастап жаша 2.5%-бен жеңілдетілген шағын несие беру жүргізіліп жатыр. Бұл үшін бізден бюджеттен, республикалық бюджеттен 1 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Енді осы бізде барлық документтер, құжаттарды қабылдау бүкіл аграрлық кредит корпорация арқылы жүргізіледі. Онда барлық қандай құжат керек, қандай тізімді береді. Тізімде қандай құжаттар болса, сол жақта бүкіл жақсы мамандардың барлығы сол жерде кеңес береді. Бұл жерде енді жастардың мөлшері 21 жастан 35 жасқа дейінгі жастар осы жобаға қатыса алады. Енді осы аграрлық кредитін корпорация 1 наурыздан бастап жүргізілуде. Енді біз алғашқы жақында отырысты, комиссия отырысын өткіздік. Комиссия отырысында осы жобаға 21 адамды осы құжаттан қарау бойынша комиссия өтті. Осы 21 адамның ішінде 14 адамның құжаттары мақұлданды. Яғни оған кредит беруге болады деген сөз ғой енді. Талаптар қандай? Қандай құжаттар жинау керек? Қандай критерийлер бойынша қабылдайды? Енді негізгі талаптары оған не болу керек? Жаңағы кепілдігі болу, үй болу керек. Немесе арнайы техника болу керек. Жылжымайтын мүлік болу керек. Немесе жаңағы арнайы техникасы болса, осы жоба қатыса алады деген сөз. Оған жаңағы документтер тапсырады, оның жаңағы өзінің удостоверение личности. Жаңағы басқа да құжаттар налоговыйдан сұрау керек, сосын банктерден қанша несиесі бар, несі бар, соның барлық құжаттарын бәрін тексеріп қарайды. Жұмыссыз болу міндетті ме бұл жоба? Бұл жерде ешқандай шектеу жоқ. Жұмыссыз жасайтын адамдарды, жұмыс жасамайтын адамдарды ала алады, осы жобаға қатысуға болады. Тек жас айырмашылығы 21 жастан 35 жасқа дейінгі аралықта болу керекті. Енді дәл осы жоба аясында 21 жобаның 14-і мақұлданды деп айттыңыз ғой. 14 қабылданған жобаның бағыты қандай? Жастар қандай кәсіп түрін дамытқысы келеді? Жастардың қазіргі идеялары жақсы. Енді көбіне жастар жаңағы балабақша ашқысы келеді, басқа да СТО ашқысы келеді, жаңағы машина жөндейтін, немесе жаңағы көптеген өндірістік шығаратын цехтар ашқысы келеді. Сонымен қатар бізде енді ауылдық жерлерде енді көбіне біз баяғыда мал шаруашылығына үйреніп қалғанбыз ғой, енді көбіне аудандардан бізде жаңағы мал шаруашылығын дамытқысы келеді. Сол бойынша жобаларды қарап мақұлдадық. Бұл жобаға ауыл жастары да қатыса алады? Ауыл жастары да қатыса алады. Ал Ақтөбе қаласы, аудандар барлығы қатыса алады. Құжаттарды қабылдау тапсыру мерзімі қай уақытқа дейін? Енді біз жаңа айтып кеттім, наурыз айынан бастап қабылдап жүргізіп жатырмыз. Енді 1 миллиардқа жуық қаржы бөлінгеннен кейін осы ақшаны қаншалықты игерілгенше біз осы жылдың аяғына дейін осы құжатты қабылдап жүргізе береміз. Жалпы мемлекеттік бағдарламалардың осы жаңадан бағдарлама басынан бері бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қоңырауды қабылдап көрейік. Алло, сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыздар ма? Мына кісі келіп отырған мейманға сұрағым бар еді. Мына осы жәрмеңкелер өткізесіздер ғой сіздер, иә? Мысалы жұмысқа орналастыру үшін қарапайым халықты. Сол жәрмеңкелерге мен бірнеше рет бардым, бірнеше рет өзімді аяқкөмді беріп тастадым, ешқандай жауап болған жоқ. Сонда адамдарға сіздер жұмыс тауып бере алмасаңыздар, бұл жәрмеңкелер не үшін болады жалпы? Сауалыңыз түсінікті. Бұл жұмыс орындар жәрмеңкесі. Рахмет енді сұрағыңызға. Енді біз жәрмеңкені былай өткіземіз, жұмыс беруші біздерге тапсырып береді. Бізге осындай мамандықтар керек. Тракторист керек, или жаңағы маған жаңағы швея керек, или жаңағы машинист керек, крановщик керек деп өздері заявка береді біздің жұмысын алдық. Біз соның есебінен біз ярмарка вакансия жүргіземіз. Ярмарка вакансия жүргізгеннен кейін біз
оларға осындай адамдар қатысында деп Инстаграм арқылы жүргізіп хабарландыру береміз. Осындай күні осындай жерде осындай болады. Бірақ енді жұмыс беруші бұл жерде собеседование деген болады, шақырып алып өздері кеңес өткізеді. Сол кезде жұмыс беруші ол өзіне қаншалықты қандай мамандық керек өздері таңдайды сол жерде. Енді бұл ара біз көбіне осы былтырдың өзінде 150-ге жуық ярмарка өткіздік. Осы көптеген нәтижелер болды. Осы ярмарка вакансияның ұйымдастырған арқасында біз 3000-ге жуық адамды осы жұмыспен қамтыдық осы жерде ярмарка вакансия арқылы. Ал жаңағы көрерменнің сұрағы? Енді көрерменнің сұрағы, енді мен бұл жерде мен білейін, мен бұл қай аудан екен, Ақтөбе қаласы ма екен, осы жерге телефондарын жазып жіберсе, мен ол ауданмен хабарласа алайын. Оған неліктен ол қандай себепті алмады, мен сол ауданның жұмыспен қамту бөлімшесінің центрімен хабарласайын. Бағдарлама басынан бері айтылған осы жұмыспен қамту мәселелері бойынша түрлі жобалардың, жалпы мемлекеттік бағдарламалардың қоғамға тигізіп жатқан пайдасы қандай? Бағдарламаның қоғамдық тигізіп жатқан пайдасы, біз жаңа айтып отырмыз ғой, уақытша болса да жұмыс орнынан құрып, бұл енді жұмыссыз деңгейін өсірмеу мақсаты ғой ең басы. Біз барынша осы халықты жұмыспен қамтуға тырысып жатырмыз енді. Енді бұл жерде бір қоғамға пайдасы бұл біз мемлекеттен субсидия жасап отырған жұмыс орындары мысалы, ода бір халыққа пайдасы тиіп жатыр, тұрақты жұмысқа орналастырып жатырмыз. Сонымен қатар мемлекеттік гранттар деген бір гранттар. Гранттар қазір биылдан бастап аз қамтылған, әлеуметтік аз қамтылған азаматтарға беріліп жатыр. Енді ол да бір аз қамтылған азаматтарға өзінің жақсы септігін тигізіп жатыр, арттыруға, бизнес жобаларын арттыруға. Енді одан басқа да енді басқа жаңағы микрокредиттерді беріп жатырмыз үкіметтен. Енді ең мақсаты бізді халықты тұрақты жұмыспен орналастыру. Осы бойынша біз алдағы уақытта осындай жаңағы қарқынды жұмыс жүргізіп жатырмыз. Келушілерге, азаматтарға тұрақты жұмыс тауып бере алмаған жағдайда не істейсіздер? Тұрақты жұмыс енді бізде былай ғой. Ол қаяқтан пайда болады тұрақты жұмыс? Тұрақты жұмыс бізде зауыт, фабрикалар ашылу керек, цехтар ашылу керек. Енді бізде осы жерлерде енді ондай көп ондай жұмыстар жүргізіліп жатқанымен енді бірақ бизнеске көп бізге жол ашылып жатыр. Бізде бизнеске мысалы кеше ауыл аманаты жобасының өзінде бірталай адамдарға жұмыс орнын ашып жатыр. Бізде де ертең кеше осы жастарды кредитке жаңағы алып жатырмыз ғой. Енді олар айтады, біз сұраймыз, бизнес планынан қараймыз, қараған кезде айтады, мен 2-3 жұмыс орнын ашамын дейді. Мысалы парикмахерскийге ашамын дейді, парикмахерскийге оған адам керек. Маникюрщикке не жаңағы шаш қиятын адамдары керек, олардың ішінде 3-4 жұмыс орындарын ашам. Ол да енді бізге халыққа пайдасы зор, енді былай қарасаң шағын несие ғой. Енді ол халыққа жұмыс орындарын ашуға теплица ашамын дегендер болады. Жан жағы көп, оған енді бір адам жұмыс жасамайды ол жерде. Бұл жерде жаңағы семейный бизнес болуы мүмкін, немесе жаңағы сырттан жаңағы ауылға ашса, ауылдан жаңағы сол жерден жұмыс орнында тіркелген жаңағы центрдеде сол жақта адамды алуы мүмкін, немесе өздерін басқа жерден іздеп адамдар әкелуі мүмкін. Одан жаңағы жұмыс орнында құру ол өсіптеледі осы. Электронды еңбек биржасы, яғни еңбек.кз сайтының тиімділігі жөнінде айта кетсеңіз, көп азаматтар дәл осы сайтты қолдану білмейді. Өйткені енді тек қана жұмыссыздық немесе жұмыс мәселесі бойынша енді тіркеледі ғой. Дәл осы сайттың жұмысы жөнінде айта кетсеңіз. Электронды еңбек биржасы қазір енді бізде министрліктен қазір жұмыс атқарылып жатыр. Бізде енді жаңа-жаңа осы неге кіріп жатырмыз ғой, электронды еңбек. Енді біз бұрын біз жұмыспен қамту орталықтарына барып жүгінетін едік, мысалы қолымызға жаңағы ЭЦП ключімізді алып осындай тіркеліп, қазір үйде отырып тіркеле беруге болады. Оның көбісі мысалы үлкен адамдар болуы мүмкін, олар көбісі түсінбейді, оларға жеңіл барып жұмыспен қамту орталықтарына барып
сөзжеде отыр мамандармен жа ақылдасып, сөзжеде жа құжатта сұрған жақсы көретті көп. А көбісі жа, мысал, ұялы телефонмен отырып, мысал, тіркеле беруге болады. Кезгеген ақпаратты, мысал, центр жанесті, сөзжеден алып, ақпараттарды алып отыруға болады. Бос орын. Оны, я, көбісіне жастар оны жақсы білетін, менгері отырады. Олар қазір отырып, заяқы беріп, ұялы телефонмен заяқы беріп отыра береді. Мысалы, грантқа да тасыру үшін. Грантқа тасыру үшін, мысалы, бастау бизнес оқу керек. Оның бастау бизнесінің өзінде бұрын біз Атамекен арқылы оқитын еді. Қазір Атамекенмен, қазір біз порталға кіріп, сол жерде, мысалы, 14 күнге дейін оқуға болады. Сол жерде бастау бизнес арқылы сертификаттарын алып, сосын грантқа қатыса береді. Даже, мысалы, неге де, кредитке де қатыса болады, несе шағын несиеге жаңағы. Үйде, мысалы, кейбір аудандарда бар, мысалы, 2-3 күннің ішінде осы нені бастау бизнес арқылы оқып, гранттар алып отыр. Жаңағы өзіңіз айтып өткен бизнес бастау жобасы сәтті түрде жүзеге асып жатқан жобалардың бірі деп айтуға болады. Көптеген жастар осы жоба арқылы өздерінің кәсібін ашып, бүгінде дөңгелетіп отыр, кәсібінің нәсібін көріп отырған жай бар. Ендігі мәселе қайтарымсыз гранттар қандай талаптар бойынша беріледі, қандай жағдайларда берілмейді? Гранттар енді бұл жерде ешқандай, біз кредитті айтып отырмыз ғой, үй болу керек, кепілге деп, арнайы техника болу керек деп, бұл жерде грантқа ешқандай кепілдік керек емес. Былтырдың өзінде біз деген 750-ге жуық грант бердік. Оның ішінде мысалы жастар болды, тартыс жастардың саны 400-500-ге жуық жастар алды, мысалы 50%-дан астамы да жастар алды. Енді биылғы жылы жастарға грант берілмейді, бұл министрліктің тапсырмасы. Биылғы жылы аз қамтылған азаматтарға беріледі. Яғни көп балалы аналар, мүгедектер, қандастар, мысалы сырттан көшіп келген азаматтар, сонымен қатар мүгедек баланы бағып отырған, қамқорына алып отырған аналар бар, солар алады. Аз қамтылған азаматтар. Арнайы білімді талап ететін мамандықтар бар ма осы ретте? Бізде қазір арнайы жұмыс күші дейміз ғой, қандай мамандық жетіспейді. Жетіспейтін біздегі жа тракторист, токар деген мамандықтар жетіспейді, крановщиктер жетіспейді. Сонымен қатар дәнекерлеуші сол мамандықтар көбіне жетіспейді бізде ауылдық жерлерде. Енді осы бойынша бізде қысқа мерзімді оқыту бар. Қысқа мерзімді оқыту осы апрель айынан бастап уже оқытылып жүргізіліп жатыр. Бізде енді сол бойынша оқыту жүргізіледі. Мысалы Ақтөбе қаласы мен Ақтөбе қаласы жа аудандарда колледждер мен оқу орталықтары бар. Сол оқу орталықтары арқылы осы қандай мамандық жетіспейді, сол мамандық бойынша оқытамыз. Және ол жұмыс берушінің өзінің сұранысы бойынша жүргізіп отырмыз. Сварщик болса, сол сварщикті 3-6 айға дейін сол оқытамыз. Арнайы мамандықтарды талап ететін, арнайы білімді талап ететін мамандықтарда жас мөлшері ескеріле ме осы ретте? Арнайы мамандық жас бойынша ескерілмейді. Кез келген адам оқи барып қатыса берсе болады. Азаматтар, соның ішінде студенттер оқуын аяқтағаннан кейін ең алғашқы мәселе ол жұмысқа орналасу. Осы ретте енді оқу жылы аяқталып келе жатыр дегенде қандай да бір жоба қарастырылып жатыр ма? Енді биылдың өзінде жаңа айтып отырмын, 3000-ға жуық біз жастарды жұмыспен қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Енді осы былтырғы жылдың өзінде Ақтөбе облысында 6-7 мыңға жуық жастар өзі оқу бітіреді деп жоспарлап отырмыз. Енді осы июнь айында, июль айында бітіргеннен кейін осы жастар тәжірибесіне қамтимыз деп отырмыз. Енді жастар енді көбіне былай айтып отырсақ, көбіне осы жастар практикасына ұмтылмайды көбісі. Себебі басқа жұмысқа ауысқысы, тұрақты жұмысқа орналасқысы келеді. Себебі ол жерде жалақысы жоғары, сонда жұмыстарға орналасып кетеді көбінесе. Жастар біз осы бойынша барынша жұмыс жасап отырмыз. Жалпы мынау жұмыспен қамту орталығындағы бос жұмыс орындар
ашық вакансиялар бар ғой. Сондағы, енді сіздердің орталықтарыңызға барған кезде тақтай дәлініп тұрған айлығы, жұмыс мекемесі, қандай мамандықтар керек, барлық қарастырған, барлық жағдайлар жасалған. Бірақ көп жағдайда азаматтарды айлық мәселесі қанағаттандырмай жатады. Неліктен дәл осы жұмыспен қамту орталығының ұсынып отырған бос жұмыс орындарының айлығы қанағаттандырмайды халықты? Енді бұл жерде енді айлық мөлшері енді жұмыс беруші өзі қояды ғой енді. Біз оған әсер ете алмаймыз. Айлығымды өсірдіңдер деп біз өздері қарап, өздері сол орташа көлемді қояды. Бізге осындай айлық мөлшерде осындай жаңағы бухгалтер керек, или жаңағы айтып отырғандай дәнекерлеуші керек деп сондай нелерді өздері қойып отырады. Енді шыны керек көбісі бізде жастар көбінесе барған кезде көбіне осы айлығы қанағаттандырмайды. Сол есептен көбінесе бас тартып отырған себептер көбісі осы мәселе. Жыл соңына дейін өңірдегі жұмыспен қамту мәселелері қандай шешімін таппақ, қандай жоспарлар бар? Жаңағы айттыңыз ғой, 3000-ға жуық жасты жұмыспен қамтуды жоспарлап отырмыз деген сияқты. Сондай ақ әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға, жалпы мүмкіндігі шектеулі жандарға, қандастарға қандай қолдау көрсетілмек? Кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасы бойынша жүзеге асырылып отыр ғой енді. Енді осы бойынша енді бізде республика бойынша 9 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Жаңағы ішінде шағын несиесі бар қалған елдер бойынша, жастар тәжірибесі бойынша. Енді осы бойынша біз аудандарымен өзінің жоспарларымыз бар. Осы бойынша біз 53 мыңнан астам адамды жұмыспен қамтудың белсенді шараларына тарту жоспарланып отырмыз. Жаңа бүгінгі күні осының ішінде жаңа 11 мыңға жуығы уже белсенді шараларға тартылды. Оның ішінде тағы да біз айта кететін жағдай, біздің өзіміздің жастарымыз бар, жастарға көңіл бөлеміз. Былтырдың өзінде 22-23 мыңға жуық жастарды жұмыспен қамтыды. Биыл да осы деңгейде ұстаймыз деп ойлаймыз. 25 мыңға жуық жастарды жұмыспен қамтимыз. Сонымен қатар мүгедектерді де біз оны ешқандай шеттен қалдырмаймыз. Оларға да барынша жұмыспен қамтимыз. Мемлекеттік гранттарды алып беруге тырысып жатырмыз. Енді министрліктің өзінде биылдың жылы жас айтып отыр, жас мүгедек азаматтарға біз 30-30-ға жуық адамды осы неге мемлекеттік гранттарға қатыстырамыз деп ойлап отырмыз. Бүгінгі күні кеше біз алғашқы поток дейміз, яғни лига дейді, бірінші лига өтті. Осы лиг бойынша бізде 168 адам мемлекеттік гранттарға ие болды. Осы жаңағы мүгедек азаматтар бар, оның ішінде 20 адамы осы гранттарға қамтылды. 20 адам жастар мүгедек. Енді айтып жатырсыз ғой, гранттар беру үшін, кез келген кәсіпті ашу үшін алдымен енді бизнес жоспардың болу керектігі енді таңсық емес. Бизнес жоспар әзірлеу үшін осындай жандарға, азаматтарға қандай да бір бағыт-бағдар көрсетіле ме? Бағыт-бағдар көрсетеміз. Кейбіреулер түсінбегенде жұмыспен қамту орталықтарына барады. Біздің жұмыспен қамту орталықтарына біз барынша бизнес-жобаларын көрсетеміз. Бірақ енді біздің жұмыспен қамту орталықтарының міндеті емес. Бизнес жобаны біз ондай мамандар жоқ, ондай негізі. Негізі көбіне бізде атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы сол жақтан барып бизнес жобаларын дайындап, сол жақтан кеңес алады. Кеңес алып, сосын барып бизнес жобаларын қорғаған кезде мысалы бізге документ тапсырады, мен грант алайын деп деп, содан кейін өзіміздің аудандық, қалалық жұмыспен қамту орталықтарында өзінің комиссиялары бар. Комиссиялар сол жерде қарайды гранттарды, қандай адамға беру керек, қандай нелерге критерийлері бар. Мысалы бізде Ақтөбе қаласының өзінде мысалы көп қай жерлерде, қандай жерде бизнес мысалы көп болып кетсе, мысалы дүкен, магазин ашамын деп жатса, ол жерге ондай сұраныстар аз болуы мүмкін. Сол есептен жаңағы бизнес жобаларын мен айтқым келеді, қай жерде қандай бизнестер аз, сол уақытша жаңағы потребность бойынша сол бойынша бизнес жобаларын дайындаған дұрыс деп ойлаймын да. Бұл жоспардың жүзеге асуына мүмкіндік беретін ең алғашқы критерий. Жалпы мынау бизнес жоспар дайындаған кезде жастар, соның ішінде микрокредит алғысы келетін жастар нені ескеру қажет? Жалпы қажетті кәсіптің
өзектілігінен бұрын бизнес жоспар жасауда? Бизнес жоспар жасауда ең бірінші уникальный дейміз ол, уникальный жоба. Таптырпайтын не ойынша. Мысалы, мен айтар едім, бізде Ақтөбе қаласында, мысалы, бала бақшала жетіспеуі мүмкін де. Мысалы, алыс аудандарда, мысалы, Қорайлы болуы мүмкін, можытша жан жатыр. Орын саны жетіспейді. Иә, қыш сайда балдарса, бала саны қай жерде көп, сол жерге мен бала бақша салуға или кеңес берген бала бақшалар. Сонымен қатар көп деген, мысалы, бізде производственный кірпіш шығаратын, бізде жетіспейді. Бұршатқы шығару керек. Сондай шағын цехтар ашуға мен кеңес берген бізде жетіспейтін мамандықтар ғой мен. Сол бойынша бизнес жобаларын қорғап, соны әрі дамытуға кеңес беремін. Алғыс білдіреміз алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, дәл осындай маңызды сұхбат бергеніңізге. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар.